Сәлем баршаңызға. Менің каналыма қош келдіңіздер. Егер каналыма тіркелмесеңіз, тіркеліп қоңырауды басуды ұмытпаңыздар. Бүгін дәл осындай қарапайым, тез дайын болатын қаймақ қосылған бәліш дайындайтын боламын. Ең алдымен осылай ұнымызды ыдысымызға салып алып, оған қажетті мөлшердегі қантты қосып, және 1 шай қасықпен қопсытқышты қосып араластырып аламыз. Қажетті заттардың мөлшері төмендегі описаниеде жазылған. Сол жерден қарасаңыздар болады. Енді ұнымыздың үстіне сары майды салып, оны жақсылап тұрып араластырып, яғни крошка шыққанша барлығын араластырып аламыз. Міне дәл осындай болып, барлығы жақсы араласып, крошка шығу қажет. Оның үстіне енді 1 жұмыртқаны қосып, жақсылап қамыр елейтін боламын. Міне дәл осындай жүп-жұмсақ, нәп-нәзік, қолға жабыспайтындай қамыр шығады. Енді бұл қамырды 15-20 минутқа тоңазытқышқа қойып аламын. Енді бәлішіміздің салмасын дайындайтын боламын. Ол үшін 3 жұмыртқаға қажетті мөлшердегі қантты қосып, жақсылап қант ерілгенше араластырып аламын. Қанттың орнына қант ұнтағын қоссаңыздар да болады. Ол өз қалауларыңыз бойынша. Қант пен жұмыртқа жақсылап араласқаннан кейін, оның үстіне 20% қаймақты қосып, оны да жақсылап араластырып аламыз. Яғни барлығы жақсылап араласып, біркелкі масса шығу қажет. Бәліштің салмасы дайын болғаннан кейін 24 сантиметрлік формаға қамырымызды алып, оны жақсылап жайып, оның бортиктерін жан-жағына шығарып, барлығын дайындап аламын. Қамырымыз өте жұмсақ әрі нәзік болғандықтан ол тез жайылатын болады. Егер де видео ұнаса, лайк басып, төменге пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Қамырды осылай формаға орналастырып болғаннан кейін, оның үстіне салмасын құямыз. Бұл бәлішті дайындауға өте аз уақыт кетеді және тез дайын болады. Сіздер де осы рецептімен дайындап көріңіздер. Бір жасағаннан-ақ бәліштеріңіз өте дәмді болып, керемет болып шығады. Бәліштің салмасын барлығын құйғаннан кейін, осылай шанышқының көмегімен жан-жағын бір тегістеп аламыз. Яғни бәлішіміз әдемі болып пісіп шығу үшін. Енді бәлішімізді қызып тұрған пеште 30-35 минутта пісіріп аламыз. Бәліш піскеннен кейін, оны әбден суығаннан кейін бар дастарханға ұсынғандарыңыз абзал. Баршаңызға ас болсын.